Бүгін мен, Алинұр. Біз бүгін, достар, FIFA Mobile ойнайтын боламыз. Видео бастамай жатып, арнаға тіркеліп, лайк басып кетіңіздер. Ал біз кеттік, бастаймыз. Бірақ кішкене ақаулармен FIFAға дұрыс кіре алмай жатырмын. Мен сіздерге ең бірінші FIFA-ны түсіргенде 2023-тің жазы еді. Ол кезде FIFA басқаша еді, бірақ бұл жолы FIFA басқаша. Яғни ол кезде FIFA, ал қазір АФК, яғни FIFA Mobile деген сияқты да андай. Сонымен бастаймыз. Менің общийім 104, 104, яғни сіздерге түнде видео түсіріп тұрмын, достар. Сіздер үшін қалаған уақытта видео түсіре беремін ғой. Сол үшін бұл еңбекті бағалап, лайк басып, арнаға тіркеліңіздер. Мінекей, бір состав көрсетейін сіздерге. Мінекей, менің составым. Короче, маған міне, Арчер, Арчер ма, қалай болады, Бонифейспен ауыстырып отырамын екеуін кезек кезек. Йылдыз, Түркияның мықты игроктарының бірі, жасы 19 жасар игроктардың бірі. Мен бүгін ғана алдым бұл жігітті, әлі ойынын тексерген жоқпын, бірақ та мынамен ойнай ма деп қоямын. Қазір, достар, тренировкасын дамытып жіберейік. Өтініш, достар, актив көтеріп, лайк басып отырыңыздаршы. Сіздер үшін мен күнде еңбектеніп видео салуға тырысамын. Еңбекті бағалап, лайк басып отырыңыздар. Сіздер үшін қалаған уақытта видео түсіре беремін. Иә, алдыңғы Майнкрафттан салған видеомда кішкене қателіктермен звук шықпай қалды, кешірім сұраймын. Ол запись экраныдан болды. Мен былай телефонымда арнайы бір запись экраны жоқ, сол үшін де осы запись экранының нелерін, приложенияларын тартып түсіремін сіздерге. Мінекей, Арчер. Бұл андай короче, физикалық тұрғыдан өте мықты екенін мен байқадым ше. Осы баланы ше, физикалық тұрғыдан мықтырақ екен. Таппен түсіріп алдым мына. Мынаны Бернар Деши ма, сондай, короче, аттарын дұрыс білмеймін. Бұл да бір менің ПВ-м. Короче, қатты айырып ойнайды дей алмаймын, бірақ та жақсы игрок, өзіме ұнайды, нормально ойнайды өзі. Финт Роналду дейді, Роналдудың финті бар, короче. Бірақ Заир Эмери ма, сондай. Достар, мен дұрыс оқи алмаймын негізі. Бір міне, Заир Эмери, бұл өзім сатып алғанмын. Жақсы игрок, күшті пас береді, талантты, короче, жақсы ойнайтын. Очкині, очко бар екен. Так, пас и пас. Полузащитниктерге пас маңызды, сондықтан пасты дамыттым, достар. Так, дамыды ма? Вот, давай, дамысаң болды. Топта, топта бола береді енді. Бір жақсысы, Кака бәрімізге бір рет Каканы таратты ғой. Сол кезде қуандым мен, себебі жақсы игрок қатты ойнайды, күшті игрок қой Кака. Мынау Педри, Довремерін түсіріп алған болатынмын мен. Мына жақсы игрок, күшті игрок қой, жақсы пас береді, бірақ көбісінің ойынын дұрыс былай түсінсеңіз, равная играмен, қазір равная экранмен түсіретін боламыз, достар, былай көрсететін боламыз. Өзім де дұрыс көрмейтін. Так, Таглифико ма, сондай қиын аттары бәрін. Оборонасы мықтырақ болу керек, защитник қой не дегенмен, бірақ левый защитник та. Мінекей, бұның ойыны нормальный болады, пойдет. Подкаты жақсы, бірақ ше, осы подкат өткен. Бұл Десайлу до времени. Бұны андай не, қандай еді аты, қалай еді? Короче, ана неден жинадым да, осыны түсіріп алдым. Мықты игрок, зор, маған ұнайды осы. Бүйтіп бүйтіп неғып оборонамен тез подготовка сондай, короче. Қатты жарытпаймын оқып, достар. Короче, Десайл мықты игрок. Давид Лопес. Бұны қателеспесем, пактан түсіріп алдым. Пактан түсіріп алдым. Нормальный игрок. Жақсы игрок. Жақсы тұрады негізі ше. Зор тұрады защитаға. Мына защитаны тіреп тұр ғой, мына Десайлу мен Давид Лопес екеуі айырып тіреп тұр ғой. Вратарьге повезло ғой, достар. Ван Биссака. Вест Хамның ойыншысы екен. Бұны мен пактан түсіріп алдым ау деймін. Пактан болу керек. И менің Унай Симон атты вратарь листім. Бұны пактан түсіріп алған болатын. Өткенде ғана жақсы тұрады, бірақ дұрыс тексермеппін қалай тұратынын. Бүгін бәрін тексеретін боламыз. Заменім осындай, короче. Бонифейс, Вестерград па? Брин Закароза. Короче, маған аттары қиын адамдар түскен ғой. Так, достар, равная игра ойнайтын боламыз. Осы арнаға жазылыңыздар. Мен керемет ойындарды сіздерге түсіруге тырысып жүрмін. Еңбегімді бағалап кетіңіздер. Сіздер үшін барымды салып видео түсіремін. Сондықтан еңбегімді менің де бағалап қойыңыздар. Достар, енді мен сіздерге күнде күнде видео салуға тырысамын. Сіздер уайымдамаңыздар, күнде күн емес, 2 күнде бірде видео шығады. Айтпақшы, Майнкрафтты жаңадан сіздер үшін выживание бастаймыз деп жатырмыз Рауан екеуміз. Просто қазір Рауан ұйықтап қалды, а мен болсам әлі ояумын. Міне, достар, атакам 102, полузащита 102, защита 102, тең, тең, тең ғой, короче. Равная игра жоқ, көп емес, почти ойнамаймын мен. Көбінесе весь атака ойнаймын, короче. Типа ворота, один ворота сондай ұнайды маған, достар. Сіздерге ше, ойларыңызды комментке жазып кетіңдер. Сонымен, менің составым мықтырақ мынаның қасында. Сол не ма, новичок па сондай? А, новичок қой. Составы 100-ге жетпегендер кілең составында. Смело ғой бұл. Достар, мен равная игра көп ойнамағаннан кейін, составым жақсы дамыған екен. Не, короче, өзімнен әлсіздермен түсемін да, короче. Рахат бір жағынан, қазір рейтингін көтеріп аламын, достар. Сіздер құрып отпаңыздаршы, достар. Арнаға лайк басып отырыңыздар. Мені қолдаңыздар, өтініш. Алдағы уақытта жақсы сіздермен бірге сіздерге күшті контенттер жасауға тырысамыз. Летсплейлер бастаймыз. Тағысын тағы пактар ашамыз, достар, сіздермен бірге. Бір күні бәрін бір комбо қылып пак ашамын ба деп жатырмын, короче, сіздерге. Вот, достар, ойынға көңіл аударайық. Угловой. Молодец, Тагалиф. Тагалиф ма сондай. Давай, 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 жігіттер, давай. И, хорош. И, хорош, кеттің. А, кетіп қалды. И, хорош, ұстап қалды, ұстап қалды, ұстап қалды. И, кеттің, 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 кеттің. Скорость нормальный вроде. Скорость айттым ғой, нормальный. И, Беллингемнен де мықты. А, тентек. Тентек, достар. Артқа тартамын деп тартылмай қалды. Так. Так, так, достар. Менің ең алғашқы мақсатым осы 10 подписчикке жету, ары қарай 50 подписчик, ары қарай 100 подписчик. Егер мен ютубтан байқап жүрмін да, егер де, ой, гол салып кетті. Егер де 50 подписчик жинасаң, эфирге шығады екенсің. 50 подписчик жинасам, сіздерге эфирге шығамын, достар. Бірінші мақсат, бірақ менде 10 Оң не ғой, короче. Короче, оң оқырман ғой маған. Керегі, бірінші керек. Бәрінен бұрын керегі сол 10 оқырман. Бот болса да қатты ойнайды екен. Мен қатты ойнамаймын ше, достар. Бұл составым жақсы. Еще менің Wi-Fi-ім лагать етіп тұр, яғни қатып тұр. Так, так, так. Жетіп ал, жетіп ал, жетіп ал. Ай, Йылдыз. Так, так. Ей, интернеті қатты қатқан соншалық осы атқа кетіп қалған ғой. Допты ұстай алмай қалатын. Владениеде контролымды ұстай алмай қалатын да, доп шығып кетіп жатыр доп аяғымнан. Давай, тырысыңдар, жігіттер, давай, ойнаңдар, қаттырақ ойнаңдар. Жақсы игроктармын, жақсы игроктармын десең, И кеттің. Кака кетті. А, давай, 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 давай. Давай, давай, давай. Ей. Тете, кака. Мұнда қуасың сен. Ё-моё, кіріп кеттім ғой деп қалғансың. Ай, интернет істемей жатыр, өстіп тұрс. Так. Так, так. Жүгіріңдер, жүгіріңдер, жігіттер. Жігіттер, жүгіріңдер. Айбай, айбай, айбай. Ойбай, мынау қаяққа кетіп барады? Аналар да бір топ түссе алысқа тебе берді ғой. Ай, елдесі. Ай, шынды. Гол салды, достар. Автоның өзі 90 кетті. Менде просто дұрыс интернет істемегендіктен ойнап отырмын ше. Кәне. Елдес. Молодец. Жақсы ойнады. Бізді құтқарғаның үшін бір голдың өзі дәлел деп қойып ше. Ал кеттік, кезекті шабуыл. Кезекті шабуыл. И Йылдыз. Достар, айтпақшы, араларыңыз ана орысша комментатор бар ғой, соны қоя алатындар бар ма? Мен соны қойғым келіп жүр ше. Ане үйрететін адам болмаса, просто қалай екенін білмеймін да. Білетіндеріңіз комментке жазып кетіңіздерші, өтініш. Достар, сосын менде обложка дұрыс қойылмай жатыр да. Неден болуы мүмкін? Соны білмей жатырмын. Ей, подкат жаса. Ё-моё, достар. Интернет істегендіктен ба, менің ойнамағанымнан ба, бір нәрсе кедергі болып жатыр ше. Яғни өзімнен или интернет жауымның интернеті зор істеп тұр ғой қарсыластың. И кеттің. Жүгірсек. Игроктар интернет істемегеннен қуып жатыр. Ай, ұста допты. Ай, жынды. Қызымды бір адам ұқсап бір ойнап түсірейін десем. Достар, лагать етіп жатыр, қатты лагать етіп жатыр.